Ақыш президенті Дональд Трамп пен Ресей президенті Владимир Путиннің кездесуі сәтті аяқталды. Қос тарап Хельсинкидегі келіссөздің ойдағыдай өткенін айтып, шараға жоғары баға берді. Алдымен мемлекет басшылары 2 сағаттан аса толық форматты кездесу жүргізді. Одан кейін баспасөз мәслихатын өткізді. Тарихи жүздесу барысында қандай тақырыптар талқыланып, келісімдер жасалды. Тілшіміз әңгімелейді. Ағы башысы Дональд Трамп Ресей президенті Владимир Путинмен кездесуді жақсылықтың нышанына балады. Жабық есік жағдайында өткен келіссөзден кейін басшылардың әңгімесі таңғы ас үстінде жалғасты. Әрі қарай қос президент баспасөз мәслихатын өткізіп, жүздесуге жоғары баға берді. Владимир Путин футболдан әлем чемпионаты кезінде ақыш пен Ресей арнайы қызметі бірігіп жұмыс істегенін және алдағы уақытта екі ел бизнесмендері үшін қолайлы жағдай жасалып жатқанын тілге тие кетті. Сонымен қатар Ресей президенті Дональд Трампқа ядролық қару таратпау туралы хатты тапсырғанын жеткізді. Сирия мәселесі бойынша ақш пен Ресей осы мемлекетте бейбіт өмірдің орнауына ықпал ете алады. Барлық сұрақтар бойынша ақш пен бірдей көзқараста болмасақ та, ойымыз бір жерден шығатын тұстар аз емес. Дональд Трамп Сириядағы дағдарысты шешу үшін екі ел арасында арнайы келіссөздің жоқ екенін алға тартты. Бірақ алдағы уақытта осы мәселені қарастырып, тұрғындарға гуманитарлық көмек көрсетілетінін айтты. Сонымен қоса Солтүстік Кореядағы ядролық қару мәселесі бойынша Ресей тарапы ақш пен бірлесіп жұмыс істейтінін тілге тиек етті. Дәл қазіргідей бір-бірімізге қырғи қабақ танытып, қарым-қатынасымыздың шиеленсе түсуі бірінші рет, бірақ бұл жағдай 4 сағат бұрын реттелді деп есептеймін. Ресей мен ақш арасындағы диалог пен байланыстың жақсаруы бүкіл әлемдегі жағдайды оңтайландыруға әсерін тигізеді. Бүгінгі кездесу алдағы ұзақ мерзімді жобалар мен келіссөздердің басы ғана. Жарқын болашаққа алғашқы қадам жасалды. Біз тек бейбітшілік пен достық қарым-қатынаста болуды көздейміз. Ресей сыртқы істер министрі тарихи саммитті ойдағыдай өтті деп бағалады. Бұл кездесу тек екі ел мемлекет қарым-қатынасын ғана емес, жаһандық мәселелерді шешуге де айтулы үлес қосады деген үміт бар. Айжан Жұматаева, Дана Нұржан, Александр Любителев, Финляндия, Хабар 24.